Алматы қаласының орталық мешітінде 20 мыңға жуық адам айт намазын оқыды. Мешіттің іші сыртында құлшылық етуге келген халықтан ине шаншырға орын болмады. Қасиетті айды аяқтап, рухани жаңғырып, болашаққа ізгі үмітпен қарап, бір Аллаға қол жайып, дұға тілеп жатқан ағайынның көңілі көтеріңкі көрінді. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум, құрметті мұсылман бауырлар, құрметті жамағат. Аллах тағалаға сансыз мадақ болғай. Міне 30 күн оразаның соңында келетін қасиетті айт мерекесіне келіп жеттік. Аллах тағала айт мерекесінде тәуелсіз елімізге тыныштық пен береке бірлік сыйлап, әрбір шаңыраққа Аллах тағала өзінің қуанышын, жақсылығын нәсіп еткей. Міне осы рухани ортадан жақсылыққа жаршы болып, асыларына телеарнасы оразаны рухани жаңғырумен аяқтаған көпшіліктің арасынан тікелей қосылымда хабар таратты. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгін Алматы орталық мешітінде айт намазына 20 мыңға жуық адам жиналды. Әдеттегідей айт намазының алдында уағыз насихат айтылды. Халықтың санасы сергіді. Баршасы бір атаның баласындай, бес саусақтың саласындай, бір тілек, бір ниетте жаратушыға қол жайып, елдің тыныштығы, береке бірлігін тілеп, дұға жасады. Я жаратушы еміз, саған ғана жалбарынып, сенен ғана жәрдем тілейміз. Я жаратушымыз, осыдан 30 күн бұрын баршамыз сағынып, Рамазан айын қарсы алған болсақ, міне бүгін қимастықпен шығарып салудамыз. Я жаратушы иеміз, Рамазан айында жасаған баршамыздың құлшылық ниеттерімізді қабыл еткейсің. Рамазан адамды рухани тазартып, кемелдікке жетелейтін, жаман әдеттерді доғартып, жақсылыққа тәрбиелейтін қасиетті ай. Сондықтан бұл айдың кереметінен құр қалмас үшін барын салып, ораза ұстап, түнгі ұйқысын қиып, тарауих оқып, 30 күн ғибадат жасаған ағайын бүгінгі мерекеге жеткеніне сансыз шүкірліктер айтады. Биылғы Рамазан айы өткен жылдарға қарағанда өте жақсы өтті. Өйткені өткен жылдарда шілде айында келген, биыл алғашқы 10 күн, екінші 10 күн өте салқын болды. Кейінгі 10 күнде біраз ыстық болды. Оғанда жамағатымыз жақсы шыдап келді. 14 күндік қатым тарауықта да сондай жақсы жылды қалқымыз. Осы мешіттің іші сырты толып, жақсы қатынасты белсенділікпенен. Бұл Алла тағаланың бізге берген нығметі деп есептейміз. Біздің мешітте тарауық намазы өте жақсы өтті. Мына мешіттің ішіне сыймай сыртта оқыдық. Одан кейін ауызашар берді бізге. Ауызашар ақсақалдарға әдені бөлек жерден тағы жақсы тамақ берді. Одан кейін жерден 500 адамға тағы тегін жастарға тамақ берді, ауызашар берді. Биылғы бұрынғы қарағанда біздің қазақ жаста қазақ адамдарды, азаматтардан жомарт адамдар көбейіп, жыл сайын ауызашарға көп беріп жатыр. Алла тағала осындай азаматтар көбейе берсін. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Рамазан айында ала алмаған адам өкінішті болады дейді ғой. Сондықтан ала алмаған затымызға өкініштен басқа ештеңе ала алмаймыз. Өйткені бұл айда бәрі беріледі де Алла тағаланың. Мен сүйікті халқымды осы ораза айтпен бүгін құттықтаймын. Келесі жылғы ораза айтта Алла тағала бізді басымызды көбейтіп, иманымызды күшейтіп берсін. Рамазан айы мен үшін осы жыл бір өте жеңіл, өте бір жақсы өтті деп айтсам болады. Өйткені 30 күн оразаны барлық мұсылман халқымен бірге өткіздік. Күннің ыстығына қарамастан, жаздың осындай кішкене қиындығына қарамастан 30 күн оразамыз өте тез өтті, құлшылықта өтті. Қазақстанның және бүткіл әлемдегі мұсылман бауыр қарындастарымызды, апа аналарымызды осы айт мерекесімен құттықтаймын. Аман есен, жұртымыз тыныш, еліміз аман болып, оразадан оразаға жете берейік. Айт намазы құтты болсын. Айт құтты болсын. Намаздан кейін жиналған жұрт мерекеге орай ұйымдастырылған спорттық шараларға белсене қатысты. Бірі гір тасын көтеріп, білек күшін көрсетті. Бірі асық атып, мергендігімен көзге түсті. Кейбірі топ-топқа бөлініп, арқан тартысты. Ал 101 сұраққа 1001 сыйлық ойына жастардың біліктілігін сынға салды. Қатысушыларға 2000 дана намаз оқу кітабы мен 4000 дана тәтті шырын үйлестірілді. Мына халқымыз, жастарымыз бәрігіде ерекше бір көңілменен, жақсылықпенен, қуанышпенен оразасын ұстады. Және біздің биылғы оразаның
ерекшелігі біздің ел астанамыздағы экспоның ашылуы, дүниежүзі халықтарының осы жерге келіп экспоны көрсетіп, біздің бір өзіміздің қазақтың ұлылығын, қазақтың биіктігін көрсеткеніне біз шүкіршілік етеміз. Алла Тағаланың екі дүниенің жақсылығын берекесін берсін, елімізге, жұртымызға амандық берсін, патшамызға тауфиқ, сабырлық берсін. Алла Тағала елімізді, жерімізді, отанымызды барша зілзаладан, от апатынан, су апатынан Алла Тағала сақтасын. Осындай Рамазаннан Рамазанға аман-есен жете беруімізді Алла Тағала нәсіп етсін иншалла. Рамазан ұлы мүмкіндік айы. Бұл айда жинаған қазынасын әр адам жыл бойы өзіне рухани азық етеді. Біз бұл аймен қоштаспаймыз. Қайта жыл бойы үйренген амалдарымызды серік етіп, жанымызға тиеліп өтеміз. Ендеше мұсылманның қуанатын және қуануы міндет болған ораза айт мерекесі құтты болсын ардақты ғайын. Арман Серек, Алмас Қалиев, Асыл Арна.